Қазақстан қарулы күштерінің шире ғасырлық тарихында қанша рет әскери парад өтіп еді? Әр салтанатты шерудің қандай ерекшеліктері болды? Әскер ардагерлері биылғы парадтан не күтеді? Дәл қазір айтамыз. Тәуелсіздік алғалы бері мемлекеттің қорғаныс қабілетін күшейту мақсатымен бірталай жұмыс атқарылды. Тізбектесек, Қазақстанның қарулы күштері мен басқа да әскери құрылымдарының жауынгерлік қуатын арттыру үшін ең озық техника тартылды. Жаңа қару-жарақ таратылды. Үздік тактикалық әдіс-тәсілдер үйретілді. Қызметкерлердің әлеуметтік жағдайы жөнге келтірілді. Және тағысын тағы. Осы бағыттағы шаралар әлі де күн тәртібінен түскен жоқ. Түспекті емес. Айтылған мәселелерге әр жылдар өткізілген әскери парадтар анық айғақ. Парад дегеніміз не? Ата-бабамыздан осы әскери көріністі көрсететін ресми ретін парад. Парад атам заманнан эпименонда басылған. Бірақ біздің бабаларымыз өз сарбаздарын, мысалы отан ордайындаған кезде ең белгілі батырлар тұратын. Сөйтіп өз күшіміз көрсететін. Парад ол мына әскери дайындығының, оның әскери техникалының, оның күшін көрсетеді. Егемен еліміздің тарихында 9 әскери және 1 жауынгерлік парад өткізілген екен. Ең бірінші рет 1995 жылы сол кездегі астанамыз Алматы қаласында ұйымдастырылған. Ал 2001 жылдан жаңа астанада өткізіле бастады. Сөйтіп 2009 жылға дейін 4 рет бас қаладағы Жерана монументінің алдында шеру тартылған. Кейін 2010 жылдан бері әскери парадты Қазақ елі орталық алаңында өткізетін болды. Ал жауынгерлік парад 2013 жылы Жамбыл облысындағы Отар әскери базасында жүргізілген еді. Аталған шерулер әр жолы әр басқа мерекелерге орайластырылып отырды. Бірінші парад 1995 жылы Алматы алаңында 9 мамыр айында өтті. Ол біздің тәуелсіздікті бірінші өткен әскери парады. Бұл парадты біздің тұңғыш елім сиымды біздің ақсақалымыз марқұм Сағадат Қожахметов басқарды. Бірінші рет тұңғыш осы біздің Алматы қаласында өзіміздің қазақ батыры, өзімізді қазақ тілінде, осы ана тілінде парад барғанда әрине біз өте қуана қарадық. Ол кезде мен мынау Сарыөзекте дивизия басқарадым. Ол парадқа мен техникам қатысты, себебі Алматыда менің полкым болатын, маған қарайтын полк. Әрине, тұрысып сол парадты бірінші мінет тұңғыш бастама содан басталды. Халық қаһарман айтып отырған алғашқы парад жеңістің 50 жылдығына арналған болатын. Одан кейінгі 3 парад мемлекет тәуелсіздігінің құрметіне өткізілді. Ал 2009 және 2010 жылдары әскери шеру Конституция күніне орай ұйымдастырылған еді. Сосын 2011 жылғы парад тәуелсіздіктің 20 жылдығына арналды. 2015 жылы жеңістің 70 жылдық мерейлі датасына орайластырылған тұғын. Ендігі әскери парад қарулы күштердің 25 жылдығын арқау еткелі отыр. Алматы алаңында өткеннен кейін тұңғыш біздің Астанада әскери парады елін алаңында өтті. 2001, 2005, 2009 жылдар. Бұл парадында маған әсі өзгеше. Себі жаңа Астанамызда еліміздің жүрегі осы алаңда тұңғыш рет парадтың жауаптың маған түсті. Онда мен енші басқарушы едім. Әрине бұның жауапкері үлкен болған, мен абырой өзгеше. Соны мен әрине тырысып осы қалай да осы жақсы өткізетін деп, менімше парад жақсы өткен деген болды деп айтуға болады. Себебі бас қолбасшымыз өз ырзалығын айтып өтті.
ел экономикасының бір көрінісі деп білеміз. Параттың ауқымы артып, көлемі кеңейіп келеді. Әр жолы қатысушы жеке құрамның саны өсіп, қару-жарақ пен техниканың су жаңа үлгілері жұмылдырылып отырады. Мәселен, 2011 жылғы парадқа 2500-нан аса әскери қызметкер, 250-ге жуық техника және 60-қа тарта ұшу аппараты қатыстырылған екен. 2014 жылы қатысушы әскерилер саны 2600-ге жақындап, жауынгерлік техниканың саны салыстырмалы түрде әжептәуір артқанын ресми дерек растайды. Ал жеке құрамның саны жағынан рекордтық көрсеткішке 2015 жылы жеттік. Ол кезде 5000 әскери қызметкер сап түзеп, шеру тартқан көрінеді. Бұл рекорд биыл барлық жағынан жаңаратынына сеніміміз кәміл. Қасиетті Қордай асуының етегінде атар жаттығу полигонында тұңғыш жауынгер парад өтті. Бұнда парад болғанда емес, басқа елде де болған емес. Бүйерде мынау шетелдік аташылайын бастықтары келді, шетел тілшілер келді, әрине сөйлесіп біз ардагерлер болдық. Енді бұл парад бізді біраз толықты, өзіміз жағы сол парадқа қатысқандай болып, бір ырзалығымызды біліп отырдық. Жауынгер парадта сол парад жүріп келгенге атуды көрсетеді. Сол техниканың әскерлік қабілетін, күшін көрсетеді. Мысалы, ұшқыштар өздерінің атады, тіке ұшқыштар атады, артиллерия, соның бәрі сөйерде көрсетіледі. Тіпті парадтан жаңағы өзінің әскер атысына барады. Айтшылы ғой, парадтан соғысқа дегенде. Сол парадтан бұлар әскері жаттығуға бар. Сол себептен бұның парадтың әскері жаттығуы. Параттардың ішінде өз алдына бір төбе болып тұратыны 2013 жылға мамырдың 7-сінде өткен жауынгерлік парат екені рас. Мұның ерекшелігін, мән маңызын, сондағы әсерді Бақытжан Ертайұлы боямасыз дәл жеткізіп отыр. Бұл парадқа 7000-нан астам әскери қызметкер, 400-ден көп техника және 80-нен аса ұшу аппараты жұмылдырылды. Жауынгерлердің кәсіби машығы іс жүзінде көрсетілді. Әскери теңіз күштерінің кемелерінен атыс жүргізіліп, оны бейне байланыс арқылы тікелей эфирде таратты. Бір айтып өту керек, мынау жеңістің 70 жылдығына арналған парад. Жеңіс жылдығына арналған парадтың өзі өзгеше болды. Себебі ол парадты бүкіл Қазақстандағы отан соғысының ардагерлерінің көбісі келді. Елбасы, бас қолбасшымыз өзі келіп, олармен амандасып, осы парадтың деңгейін қалай деп сұрағанда бәрі қуанып, осы рахметін айтып, біздің әскери сабының көтерілгенін, қабілетін күшін айтып өтті. Тағы да парад мынау біздің конституция күніне арналған парад өтті. Ол кезде парадта жалпы осы көп әскери техника мен және ұшқыш аппараттары қатысты. Оның өзінде де жаңадан тұңғыш біздің қазақ қыздары сапты, әскери сапты өтті. Бұл бірінші осында өткені. Ал биыл өтетін әскери шерудің өзгешеліктері айтуда аяғы айтылып жатыр. Бұдан бұрынғы парадпен салыстырғанда жеке құрамның саны 239 адамға, әскери техниканың саны 109 бірлікке артық. Ауқымдылығымен қоса қатыстырылатын техниканың түрлері бойынша да ерекше болмақ. Мәселен, ең алғаш рет Винглунг, Гермес 90 және Бусилатты ұшқышсыз ұшу аппараттарын, квадроциклдер мен багилерді және зеңбірек қондырғысының жаңа үлгісін орталық алаңнан көретін боламыз. Сондай-ақ тұңғыш рет Хьюи тікұшақтары мен ТЛ-2000 оқу жаттығу ұшақтары қатыстырылмақ. Әрине, бұрынғы парадты қарап отырушы едік. Ал қазір парадта өтеміз. Бірақ менімше естуімше енді біздің енді көп генералдарымыз бірінші 70-ден асқандары бар, 60-ден асқандары бар. Тіпті жүруге дайын бәрі. Бірақ менімше естуімше ақсақ қалды жылап жаңа машинамен өткіземіз деп отыр. Енді оған қарсылығым жоқ, бірақ өзімше білем, біз жаяу жүргенде дайынбыз.
Қазақстанның қарулы күштері құрылғанынан бергі 25 жылда қалыптасқан бар күш қауқары биылғы парад арқылы дүйім жұрттың назарына сұнылмақ. Реттілігі бойынша ел тарихындағы 11-ші парадтан күтеріміз мол. Өзіміз де, өзге де тамсанып, таңдай қағатын шеру болатынына бек сенімдіміз.